Әлемдік өнердің жарқын жұлдызы, атақты баритон, Нью-Йорктегі Метрополитен опера, Миландағы Ла Скала, Ковенгардендегі Корольдік театр сынды ең үздік өнер ордаларының сүйікті артисі Дмитрий Хворостовский 2 жыл бұрын шығармашылығының шыңына жеткен тұста дүние салды. Қайғылы хабар Ресеймен қатар әлем мәдениеті үшін де ауыр тиді. Дегенмен Хворостовскийдің өнері де, өзі де өнер сүйер қауымның жадында мәңгіге қалмақ. Красноярский Енисей жағасынан орын тепкен Сібірдің орталығы. Қызыл таудың етегінде орналасқан көне шаһардың сәулеті тарихи ескерткіштерге толы. Әйгілі тұлғаларға қойылған мүсіндердің арасынан Дмитрий Хворостовскийді де кезіктіресіз. Красноярскіде әншінің құрметіне арналған әуежай, ұшақ, театр, тіпті үлкен жағалау да бар. Мәдени шаралардың қатары енді ұлы баритонның атымен аталатын фестивальмен толықты. Бірінші фестиваль әлемдік деңгейдегі музыка мен театрдың атақты жұлдыздарының басын қосты. Шараға Сергей Лефиркус, Стивен Костелло, Юлия Герцева, Хуан Диего Флорес және Анжела Георгиу сынды ең үздік артистер қатыспақ. Концертке шақырылған қадірлі қонақтардың арасында Астана опера театрының шығармашылық ұжымы да бар. Былтырғы жылы сіздердің театрларыңызбен мен әріптестік байланыс орнаттым. Дәлірек айтқанда, Қазақстан астанасының 20 жылдық мерейтойына орай балет кештеріне арналған Гала де Пари концертінің көркемдік жетекшілік және ұйымдастыру жұмыстарымен айналыстым. Театрмен бірлесіп жұмыс жасау барысында ерекше шабытқа кенелдім. Сондықтан да осы кешке көп ойланбастан Астана опера театрының ұжымын шақыруды жөн көрдім. Осылайша олармен әріптестік байланысты тағы да жалғадық. Астана опера Сібір астанасына 3 музыкалық кешін ұсынды. Красноярскідегі жергілікті филармонияда ұйымдастырылған гастрольдік сапар аясында атақты дирижер Алан Бөрібаевтың жетекшілігімен өнер көрсеткен театр оркестрі қалың қауымға ұлттық өнерді паш етті. Одно из самых важных задач нашего театра, моя лично, это пропаганда. Біздің театрдың және менің негізгі мақсатым қазақ музыкасын шетелдік аренаға таныту. Сондықтан да біз бұл жаққа қазақстандық композиторлардың музыкасына жазылған симфониялық бағдарламаны алып келдік. Бағдарламада оркестрдің фортепиано және скрипкамен орындалатын шығармалары, халық аспаптарының музыкалары, сонымен қатар симфониялық туындылар бар. Яғни кеш барысында Астана опера театрының өнерлі ұжымы көрермен назарына өзінің барлық бағыттағы мүмкіндіктерін көрсетпек. Қазақстанның 20-шы ғасырдағы ұлы композиторларының шығармалары орындалады. Қазақстаны блестящих композиторов 20 века. Симфониялық кештің репертуары оркестрдің тек мінсіз өнерін ғана емес, сондай-ақ қазақстандық композиторлық мектептің жан жақтылығында көрсетті. Заманауи сазгерлердің оркестрге арналған туындылары ойналды. Олардың қатарында Еркеғали Рахмадиевтің «Мерекелік», Тілес Қажғалиевтің «Қызғуы», Ақтоты Райымқұлованың орындауында әуедегі еркіндік балетінің «Ададжосы» бар. Оркестр солистермен бірге бір келкі керемет өнер көрсетті. Шығармашылық ұжым Ғазиза Жұбанованың скрипкаға арналған концертін талантты скрипкашы Ақбике Әлгімен бірлесіп орындады. Бұл халық аспаптары қобыз бен домбыраның симфониялық оркестрмен қосылуынан шыққан Төлеген Мұхамеджановтың «Туған жер» композициясы. Ұлттық аспаптарда өнер көрсеткен Руслан Баймырза мен Сәтжан Мырзалиева. Современные композиторы всегда ищут что-то новое, вот, и такой, можно сказать, романтик. Заманауи композиторлар әрдайым іздені сүстінде жүрет. Олар жаңашылдыққа құмар. Солардың бірі Төлеген Мұхамеджанов. Халық аспаптары мен симфониялық оркестрдің бірлескен синтезін асқан шеберлікпен жасап шығарды. Это не потеряв нисколько какой-то целостности. В чем прелесть этого произведения? Туынды әсіресе домбыра үшін еркін түрде орындалады. Шығарманың кереметтілігі деп осын айту керек. То есть именно для домбыры.
Красноярск тұрғындары үшін тағы бір тосын сый дайындалды. Оркестр, атақты пианист Лев Винокурмен бірлесіп, Бетховеннің фортепианоға арналған концерті мен жас композитор Рахат Би Абдисахинның туындысын орындады. Мен үшін Рахат Би Абдисағиннің шығармасы жаңашылдық болды. Менің ойымша бұл ең сәтті таңдалған туындының бірі. Ол кешті жарқырата түсіреді. Сонымен қатар операның нағыз майталманына айналған Дмитрий Хворостовскийдің құрметіне арналған концертке өте лайықты музыка. Олардың музыкалық қабілеттерінің арасында өзара жақсы рухани байланыс бар іспеттес. Композиторлардың айтар ойын музыкалық нотамен жеткізу оңай шаруа емес. Бұл 66 адамнан құрылған симфониялық оркестрдің үлкен еңбегінің нәтижесі. Үрмелі, соқпалы, ішекті, кез келген аспап бір ритмдегі бірлескен күштің көрінісі. Хочу сказать вам, что плюс театрального оркестра и отличие от других коллективов симфонических. Білесіздер ме, мен сіздерге мынадай қызықты жайтты айтқым келіп тұр. Симфониялық, академиялық ұжымдармен салыстырғанда театр оркестрі кез келген туындыны орындай алады. Олардың бір шығармадан екінші шығармаға ауысуы да жеңіл. Себебі аталған ұжым спектакльдерде де өнер көрсетеді. Біздің оркестр сахнада өзін еркін сезінеді. На сцене, я думаю, что... Соның арқасында олар классикадан ұлттық музыкаға, тіпті эстрадаға да бірден ауысалады. Допустим, к национальной музыке, вплоть до эстрады. Қазақ халқының ұлы даласын әуезді әуенмен жеткізген музыкалық бағдарлама әрбір көрерменнің жүрегіне жеткендей. Зал артистерді зор қошеметке бөледі. Как музыковеды и как человека, который связан с композиторским современным творчеством, я хочу сказать огромные слова благодарности. Музыка танушы және заманауи шығармашылықтағы сазгерлік өнерге қатысы бар адам ретінде үлкен алғысымды білдіргім келеді. Бізге ұлттық музыкаларыңыз ерекше ұнады. Бұл сіздердің өз мәдениеттеріңізге деген құрметтеріңізді, оны жоғары бағалайтындарыңызды көрсетті. Шетелдегі өнерлеріңіз соны аңғартады. Сонымен қатар туындыларды реттестіріп орындау жағы да сүйсіндірді. Сіздердің композиторларыңыз жазған шығармалар кез келген тыңдарманды бірден баурап алады. Бұл олардың ұлттық музыканы орындауымен және туған жерге деген махаббатымен ғана шектелмейді. Олар туындының үйлесімділігін керемет жеткізе білді. Мұндай өнерді бүгінде сирек кездестіреміз. Это заставляет вот от первой до последней ноты слушать на одном дыхании. Знаете, это очень редко сегодня бывает. Сібір Астанасы отандық ұжымды жылы қабылдады. Астана опера театрының шығармашылығы көпшілікті тәнті етті. Ұлы опера орындаушысы Дмитрий Хворостовскийдің туған жері музыка өнерін әрдайым жоғары бағалайтындығын аңғартты. Сіздердің оркестрлеріңіздің көрсеткен өнері халықты таң қалдырғаны рас. Концерт барысында солистің мұқияттылығы, оның ансамбльдегі мінсіз орындаушылығы және Бетховеннің стилін жақсы білетіндігі байқалды. Сонымен қатар дирижердің де үздік жұмысын атап өткен жөн. Ол осы ұжымның көшбасшысы екендігін көрсетті. Оркестрді мықты басқара алатындығын дәлелдеді. Міне, мұндай өнер кім-кімді болмасын таңдай қақтырады. Фестивальдің өзге күндері Красноярск тұрғындарын тағы екі кеш күтіп тұр. Астана опера, орыс опера классикасының жауқары Евгений Онегин туындысын орындайды. Өз заманында Дмитрий Хворостовский аталған шығарманы әлемдік сахналарда талай мәрте шырқаған.